Қайырлы кеш, көзқарақты көрермен, арнада ой түрткі ток-шоуы, құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге, өздеріңіз білесіздер, биыл ғана елімізде сот жүйесіне 30 жыл толып отыр, сондықтан осы 30 жыл ішінде қандай жұмыстар атқарылды, соны талқылайық. Ендеше алдымен сөз кезегін Балтабай Қойшығараұлы өзіңізден бастайық. Енді екі ғасырды көрген, көптеген үлкен-үлкен белестерден өткен ардагерсіз, 30 жылдың ішінде қандай жұмыстар атқарылды? Я енді менің кішкене ертеректен бастайын, себебі облыс соттың құрылғанның өзіне 80 жылдығын тойлаған болатынбыз, осы 4-5 жыл шамасында. Содан бергі қазіргі жастардың жасап атқан уақыты менен сол уақыттардың арасында көптеген сот саласында өзгерістер болды. Оның мақсаты сот жүйесін әрі қарай жетілдіру. Барлық соттың алдына келетін жақтардың барлығы деді қолайлы болу үшін, әділетті заң орнату үшін деген сияқты талаптарды орындау мақсатында және басқа мына дүниежүзілік қауымдастықтағы елдердегі соттардың системасынан қалып қоймайтындай нағыз демократиялы, зайырлы үкіметтің бір саласы болатындай мақсатта жасап келе жатырмыз. Енді мен өз басым уақытымдан бастасам болатын, Ақтөбе облыстық сотының құрылғанына жаңа айттым 80 жыл болды деп. Оның бірінші төрағасы болған Құлшарып деген азамат бірінші төраға болды. 37 жылы өкінішке орай атылып кетті, артынан бірақ ақталды. Одан кейінде талай облыс сотты басқарған төрағалар бар. Оның ішінде әсіресе мен ерекше бөліп айтар едім. Қара Қойшы Сақып деген ағамыз болды, Кейкін Қойшы Салқыпш деген ағамыз болды, Тұрмағамбетов деген ағамыз болды, және Иран Амиров деген ағамыз болды. Осы азаматтар Ақтөбе облыс сотының өркендеуіне, өсуіне, нағыз халықтың талабына сай жұмыс жасайтындай сотты құрып кетті. Ол азаматтар абыройлы қызметін атқарып, облыстық соттың тарихында өшпес із қалдырған азаматтар. Біз әрқайшы осындай басшылардың мен бірге солардың қарамағында жұмыс жасап, осындай уақытқа жеткізгенімізге сол үлкен ағаларға әрқашында алғысымызды айтып, қолымыздан келген құрметті көрсетіп отырамыз. Қазіргі міне осы 30 жылдың соңғы 30 жылдың ішінде түрлі-түрлі өзгерістер болды. Оның бастамасы ең бірінші Қазақстан Республикасының кезіндегі сот құрылысы жөніндегі заң болды. Негізгі біздің құжатымыз одан кейін 95 жылы президенттің жарлығыменен сот құрылысы және судьялардың статусы жөнінде заң қабылданды. Міне осы негізгі заңдардың арқасында сот күннен күнге жетілдіріп жұмыс жасап келе жатыр. Қазіргі заманда осы заман талабына сай өзгерістер болды. Түрлі заңдар қабылданды, қылмыстық процессуалдық, азаматтық процессуалдық, еңбек кодексі деген сияқты. Және соған сай, қазіргі заманның талабына сай, мамандандырылған халықаралық экономикалық сот, аса ауыр қылмыстарды қарайтын соттар, жасөспірімдер жөніндегі соттар, әкімшілік соттар деген сияқты соттар қазір жұмыс жасап жатыр. Сот реформасы әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр, жалғасын тағы да бермекші. Себебі ол жетілген сайын мына алдына келіп жатқан халықтың барлық талабын тілегінен шығатындай сот болуға тиісті. Тағы да алып қосарыңыз бар ма? Бағана бір сөзіңізде бір қатар өзіңізбен үзеңгілес замандас болған азаматтардың есімін атап өттіңіз. Қазірде ел аузында жүрген өңірімізге белгілі сондай азаматтар бар ма сот жүйесінде? Енді мен бұл облыстық соттың тарихы болғаннан кейін тек қана басқарған бірінші басшыларды ғана айттым да қойдым. Себебі судьялардың барлығы, мен ойлаймын қазір мен өзім отставка кеткеніме де бірталай жыл болды, 14 жылы кеттім. Қазір 8 жылға кетіп бара жатыр екен. Оның бір жағында мына отырған жастар келіп жатыр. Мен ойлаймын, бірінен бірін бөліп алатын ештеңесі жоқ, себебі оның барлығы да қазіргі заманның талабына сай
жұмыс жасап атса, бәрі де әділ, дұрыс судьялар деп есептеймін. Рауя Құбайқызы, жаңағы сауалды сізге де қойғым келіп тұр. Өзіңіздің жұмыс істеген, қызмет атқарған жылдарыңызбен қазіргі уақытты салыстырғанда қандай айырмашылықтар бар? Қайырлы кеш. Енді осы бәрімізге белгілі, бүгінгі біздің осы жиналымызға, осы студияға келімізге де өтірікке айтуға себеп болып тұрған осы 24-ші маусымда ең бірінші біздің елімізде судьялар күні, сот қызметкерлерінің күні аталып өтейін деп отыр. Ол жөнінде осы президентіміздің жарлысы шықты. Бір көп мейрамның ортасындағы бір мейрам болайын деп тұр. Себебі бүгінге дейін бізде ешқандай мейрам болған жоқ. Вот ата заңымыздың күніне дейін конституция күнінде бәріміз атап өтетін едік. Соны өзімнің әріптестерімді, сот қызметкерлерін, ардагерлерді құттықтаймын. Осы мерекемен әрқашанда осы біздің өзіміздің лауазымымыз биіктен көрініп, осы жаңадан сотқа келіп отырған біздің жаңа әріптестерімізге, жас әріптестерімізге мен тек қана абырой тілеймін, денсаулық тілеймін. Әрқашанда осы біздің республиканың судьялары, сот қызметкерлері биіктен көрініп, жақсы атақпен осы өзінің қызметін атқаруға тілектеспін. Енді айтайын десем, 1991 жылы еліміз тәуелсіздік алды. Осы жоғарғы сот кеңесінде жиналыста осы Қазақстан елі тәуелсіздік алды деп жарияланды. Содан бастап жұмыс істеп келе жатырмыз. Есімде осы біздің енді сот саласының жалпы ненің заңгерлердің саласындағы біздің ардагеріміз академик Сұлтан Сартаевтың сөйлеген сөзінде осы Қазақстанның тарихы айтылды басынан бастап, бұрынғы уақыттан бастап қалай келдік біз осы күнге. Ата-бабаларымыз қалай осы тәуелсіздікті аңсағанын айтты. Сол есімде, себебі мен ол кезде 1991 жылы мамыр айында судья болып тағайындалдым. Ол кезде жас судьямыз, жасымыз 30-да. Енді совет үкімет кезінде бәріміз тәрбиелендік. Жартысын таныдық, түсіндік айтқан, жартысын түсінбедік. Енді өзіңіз білесіз, орыс мектебін бітірген, университет орысша бітіріп. Бірақ келе-келе осы енді 91-ші жылға дейін, тәуелсіздік алғанға дейін біздер үкім шығарғанда, шешім шығарғанда үкімді бастаймыз. Қазақстан Советтік Социалистік Республикасы атынан деп. Енді заң қабылдағасын Қазақстан Республикасының атынан үкім шығаратын болдық. Вот сол Қазақстан Республикасының атынан деп үкім шығарған кезде, шешім шығарған кезде ішіңде ол басқа сезім болады. Сонда түсіндік, мынау біздің тәуелсіздігіміз екен деп. Вот қазір сол кездерді айтқанда действительно ойланасың. Себебі қаншама біздің 86 жылдан бастап, енді біздің есімізде 86 жылғы желтоқсанның қаншама жас балдар, жас жігіттер, қыздар кетті, құрбаны болып тәуелсіздіктің. Вот сондықтан өзімізге өте маңызды бұл біздің тәуелсіздігіміз. Осы келіп отырған бізге судьяларға, судьялардың мерекесін аталып отырғаны өте қуанышты. Вот соған біздер әрқашанда басымыз дейміз біздің президентке. Қаншама жыл айтылып келе жатырды бұл. Қаншама жыл айтылып келе жатырды. Енді былай қарасаң, балықшылардың күні бар. Енді мен әр лауазым, әр жұмыс бәрімізге бірдей, әркімнің жұмысы өзіне жақсы. Но біздерде енді сол енді балықшының күні, тергеушінің күні, уголовный розыск ненің күні деп аталып жатыр ғой. Сонда соның ішінде судьялардың, судьяның қызметкерлердің мерекесі болмағандықта ішінен ойлайсың. Біздер енді былай қарағанда осы еліміздің үшінші неміз билігіміз. Үшінші билігіміз. Себебі судья мен осы облыстың әкімдері ғана президенттің жарлығымен тағайындалады. Біз осы лауазымға тағайындалғанда президенттің жарлығы шығып, судьяны тағайындайды. Қай лауазым болса да. Судьяның облыстың судьясы ма, немесе Верховный соттың судьясы ма, немесе бірінші сатының судьясы ма, ешқандай айырмашылық жоқ.
Вот тек қана жағы нелер жаңа сатына бөлінет, а бірақ бәріміздің статумыз бірдей. Жақсы, тәуелсіздік жылдарының алғашқы легін тілге тиек етіп отырсыз. Осынау жылдарда тәуелсіз сот жүйесін құруда қандай кедергілерге тап болдыңыздар? Тәуелсіздік сотын құруға кедергілер дегенде оны біз қазір, қазіргі бірталай уақыт 30 жылдан астам өтті ғой енді. Сонда салыстырып көргенде ойлайсың, қазіргі кезбен, со біз 91 жылы жұмыс жасаған кезде, былай қарасаң енді кедерге деп айта алмайсың ғой, бірақ қиыншылықтар болды, иә. Себебі ол жалғыз біздің салада болған жоқ қиыншылық, ол бүкіл біздің елімізде болды. Бүкіл мына Совет үкіметінің 15 республикасы болды ғой, бүкіл соларда да болды. Себебі ең бірінші экономика. Экономика ыдырады. Экономика ыдырағасын енді бұрынғы болған қарым-қатынастар, олар бәрі орнан түсіп келетін, былай айтқанда біздің жұмысымызда енді ең бірінші біздің өзіміздің қаруымыз, қолымызға ұстайтын ол енді қаламдар, қағаздар ғой, заңдар болды. Заңдар, со бұрынғы заңмен біз жұмыс істеп келдік. Сондықтан көрдік, елімізде экономика ыдырағасын, ол жаңағы ең бірінші былай айтқанда электроэнергия болмай қалды. Ол да енді біздің жұмысымызға кедергі келтіреді. Адамдардың қарым-қатынастары өзгерді. Сондықтан түнімен таңертең келеміз, кешкісін кетеміз жұмысқа. Адамдар, ең бірінші мен осы айтайын дегенім сендерге. Бұрын жаңағы сотқа жүгінбейді адамдар неге партия комитетіне баратын еді ғой. Содан кейін әкімдер болды. Со бір айтайын дегенім, көп адамдар сотқа келетін болды. Себебі соттан іздеді өзінің шындығын, соттан іздеді өзінің құқығын қорғауын. Содан істеріміз көбейе бастады. Бізде Ақтөбе қалалық сотында мен 91 жылдан бастап істедім. 13-15 судья болды. Біз ол кезде азаматтық істерді бір қарадық, қылмыстық істерді қарадық, әкімшілік істерді қарап, со былай айтқанда жалпы юрисдикция соты болды. Жалпы юрисдикция соты болғасын, әр судья өзінің жаңағы несін өзіне түскен істерді қарайды. Сонда қазір өткенде айтып отырмыз, енді жүктеме көп болды ма деп сұрақтар түсіп жатыр. Ол жүктеме көп па, аз ба, қазір қарасам көп сияқты. Біз оған бірақ мән берген жоқпыз, себебі өзіміздің міндетімізді атқарып, абыроймен атқаруға тырыстық. Балдарыңызда бір ғана міндет болды, бұл отанға, елге. Отанға, елге. Жақсы, ойыңызды түсіндік. Гүлжан Сәрсенғалиқызы, енді ардагер судьяларымыздың ойын тыңдап отырсыз. Қазіргі кейінгі буынның аяқ алысы қалай? Жұмысқа деген жауапкершілігі? Әрине, тәуелсіздік алғаннан кейін, тәуелсіздік жылдары сот жүйесін, жалпы құқықтық жүйені дамытуға ерекше көңіл бөлінді. Сот жүйесін реформалау үшін жүргізілген және оң нәтиже берген іс-шаралар баршылық. Жаңа аға буын әріптестеріміз айтып кетті, ең алдымен Қазақстан Республикасының сот жүйесі және судьяларының мәртебесі туралы конституциялық заң қабылданды. Осы заң көптеген мәселелердің басын ашты. Себебі сот жүйесі атқару органының ықпалынан босатылды. Судьялардың мәртебесін көтеріп, тәуелсіздігін нығайтуға ерекше назар аударыла бастады. Судья әдебі кодексі қабылданды. Жалпы осы сот жүйесін жетілдіруде, сот ісін ұйымдастырудың халықаралық стандарттарын, нормалар көрсетілген құқықтық саясат тұжырымдамасы қабылданды. Енді жаңа айттыңыз ғой, бұрынғы және қазіргі сот жүйесін салыстырғанда өте үлкен айырмашылық бар. Қазіргі жағдайда сот жүйесін жетілдіру, дамыту үшін, оның материалдық, техникалық базасын күшейту үшін өте үлкен қарқынды жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалы? Ең алдымен республика аумағында мамандандырылған соттар құрылды. Мәселен, экономикалық дауларды
қарауға уәкілетті мамандандырылған ауданарал экономикалық соттар. Аса ауыр қылмыстық істерді қарауға, оның ішінде қылмыстық істерді алқабилердің қатысуымен қарауға уәкілетті қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттар, әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі мамандандырылған соттар, кәмілетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттар, тергеу соттары құрылды, мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соттар құрылды. Сонымен қатар республика аумағында мамандандырылған әскери соттар және инвестициялық дауларды қарайтын қаржылық соттар бар. Жалпы осы өзгерістің барлығы сот билігінің тиісті жұмыс жасауын қамтамасыз ету мақсатында жаңа құрылған мамандандырылған соттар. Қазіргі уақытта өзінің өміршеңдігін сотқа жүгінген әр азаматтың құқығы мен заңды мүддесінің пәрменді қорғалуына кепілдік беретін сот органының ұтымды жүйесі екенін дәлелдеді. Және сол мамандандырылған соттар қазіргі уақытта нәтижелі жұмыс жасап жатыр. Осындай да өзгерістер болды. Енді өзгерістер туралы айта берсе өте көп. Мысалы, соттың жұмысына ақпараттық технология, коммуникациялық технологиялар енгізілді. Бұл соттың жұмысын едәуір жеңілдетті деп айтуға болады. Бір ерекше назар аударып айта кететін мәселе, қазіргі уақытта сот мәжілісінің залдары сот процесінің дыбыс бейне жазбасын жүргізетін үздік заманауи құрылғылармен жарақтандырылған. Сот процестерінің дыбыс бейне жазба жүйесі арқылы тіркелуі жалпы соттың ашықтығын, жариялығын қамтамасыз етудің бірден бір кепілі. Сонымен қатар қазір айтып жатырмыз оған жа, электрондық сот өндірісі деп, енді заман талабына сай. Электрондық сот өндірісінің артықшылығы айқын, себебі қазіргі уақытта процеске қатысушылар электрондық хабарламалар арқылы хабардар етіледі. Бұл дегеніміз пошта шығындары үнемделеді деген сөз, және ең басты мәселе сот процесіне адами фактордың араласуы төмендетіледі. Жалпы енді халықаралық өркениет әлемінде қалыптасқан стандарттарға сәйкестендіріліп жаңағы сот төрелігін жүзеге асырудың деңгейін, ашықтығын, жариялылығын сондай деңгейге көтеріп, жалпы сотта қателіктерге жол бермеуге және сот төрелігінің сапалы әрі үнемді болуына осы ықпал ететін осындай факторлар бар. Енді соттың жұмысына жалпы ақпараттық коммуникациялық технологиялардың енгізілуінің өзі соттың сот төрелігінің қол жетімді әрі ашық болуының қадыр мәселесіне келейші. Рауя апамыз айтып жатыр ғой, біздің кезімізде 15-16 судияға дейін жұмыс істейтін еді деп. Қазір қанша судия жұмыс жасайды? Қазір былай қарағанда облысымызда 120-дан астам, 121 деп айтуға болатын шығар, судия штаттық кестеге сәйкес жұмыста. Енді судиялардың судиялыққа тағайындалу, ол іріктеуден өту мәселесі ол өз алдына көңіл аударатын бұл ерекше жағдай. Судьялар қазіргі жағдайда бұрынғылармен салыстырғанда жұмыстары жеңілдеді деп айтуға болады. Бұрынғылармен салыстырғанда санға жұмыс істеп жатыр ма, сапаға жұмыс істеп жатыр ма? Міндетті түрде сапаға жұмыс істелуі керек. Санға жұмыс жасауға болмайды. Жақсы, Ербол Буратұлы. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев халық үніне құлақ асатын мемлекет, еститін мемлекет қағидаттарын қағаз жүзінде емес, іс жүзінде іске асыруымыз керек деді. Өңірлік судьялар халық үніне құлақ асып жатыр ма? Айтқаныңыз жөнді. 2019 жылы президентіміз тұңғыш халыққа жол үндеуінде осы үндеуге құлақ асатын мемлекет туралы концепцияны жариялаған болатын. Осы концепцияны орындау үшін жаңадан әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қабылданды. Осы кодекстің пайдалануда болғанына бір жыл толайын деп отыр, бірінші шілде күні. Бір талай жұмыстар атқарылды, соттар осы заңның нормаларын түсіндіру жұмыстарын атқарды, әртүрлі теледидарларда мақалалар жазып, мемлекеттік органдармен, халықпен және кәсіпкерлермен кездесулер өткізді. Және ең басты атқарылған жұмыс ол жоғары сотта, облыс соттарда әкімшілік алқалар құрылды. Сонымен қатар әрбір облыстың орталығында және де 4 қалада барлығы 21 мамандандырылған
әкімшілік соттар құрылды. Біздің өңірде осындай бір сотымыз бар. Сегіз тәжірибесі мол судьялар жұмысын атқарып жатыр. Облыс сотта алқамызда төрт судья бар. Олар да тәжірибелі, бұрыннан келатқан судьяларымыз. Соларды бекітіп қойған алқаларымызға. Енді осы кодекс қандай қатынастарды реттейтін десеңіз, жария құқықтық қатынастардан туындайтын бүкіл дауларды осы жаңағы атап өткен соттар қарайды. Ол қандай даулар болуы мүмкін? Салықтан туындайтын, жер беру мәселесі бойынша және де тағы да басқа биліктің шешіміне байланысты болған қарым-қатынастар. Енді біздің аумақта қандай жұмыстар атқарылды десеңіздер. 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап, осы жылдың 5 айында барлығы 730 талап арыздар түскен. Оның 317-сі тек қана осы жылдың 5 айында ғана түскен. Қандай пайдалы жұмыс бар десеңіз, жаңағы шешім қабылдаумен аяқталған істердің арасында, ол 21 болса, оның 58% азаматтармен заңды тұлғалардың пайдасына шешілген. Яғни 58% мемлекеттік органдар, жаңағы жауапкерлер, олардың шешімдері заңға қайшы болып шыққан. Сонымен қатар тағы да бір жаңалық, ол мемлекеттік органдарға, жауапкерлерге істерді бітімгершілікпен аяқтауға мүмкіндік берді. Бұрын азаматтық процестік кодексі бойынша мемлекеттік органдарда бұндай мүмкіндік жоқ еді. Қазіргі таңда қарасаңыздар, барлық түскен талап арыздардың шамамен 30%, яғни әрбір үш істің біреуі тараптар, яғни мемлекеттік органдар және талап қойшылар өзара реттеп отыр. Соттың белсенді ролі арқасында. Соттар осындай нәтижеге жету үшін не істейді? Тараптарға әсіресе талап қойшыға көмектеседі. Талабы дұрыс болмағанда оған анықтауды ұсынады. Кейін жауапкерге егер кейбір шешімдері дұрыс болмағанда алдын ала негіздер бойынша өзінің пікірін білдіре алады. Бұрынғы азаматтық процестік кодексі бойынша соттар бұндай өздерінің пікірлерін айтуға ешқандай мүмкіндік жоқ еді. Соттар өздері белсенді араласып отырып, дәлелдемелерді жинақтай алады. Кейіннен қаласа, егер талап қойушы тиісті емес жауапкерге өзінің талаптарын қойып отырса, түсіндіреді талап қойушыға, мүмкін басқа жауапкерді тартармыз деп келіспей жатса, онда сот өз бастауымен екінші жауапкерді іске қатысуға тартады. Тағы да айтап кететін жағдай, жаңағы біз айтып отырық, президентіміз осы жылдың қаңтар айында бүкіл кәсіпкерлерді жинап, жоғары сотқа, үкіметке және де атамекен кәсіпкерлер палатасына тапсырма берген. Мемлекеттік органдардың арасында қандай заң бұзушылықтар бар, солардың бәрін анықтау керек. Соларды талдап, тиісті шара қабылдау туралы. Осы бағытта республика бойынша бүкіл соттар өз жұмыстарын атқарып жатыр. Бізде кем қалып жатқан жоқпыз. Бүкіл қандай мемлекеттік органдарға көбінесе талап қойылары сотқа түсіп жатады. Соларды жинап, атамекен өкілдерін шақырып, бүкіл мәселелерді талқылап отырамыз. Сот жүйесін өзгертуге ұсыныс түссе, нені өзгертер едіңіз? Енді өзгерістер былайша айтқанда көптер болып жатыр, жаңа ағаларымыз айтып жатыр. 10 жылда, 10 жыл бұрынғы соттар мен қазіргі соттар айырмашылығы өте көп. Жаңа біздің жұмыс істеп жатқан сотымыз ол бұрын көрінбеген соттар. Осы заңды қабылдау үшін көріп деген пікірталас болған, талқылау болған. Ол қалай мемлекетке қарсы соттар сонда жұмыс істей ме деген. Осы талқылаудан өтіп енді көріп отырсыздар, қазір жұмыс істеп отырмыз. Әрине, тұрып қалған, бекітіліп қалған ештеңе жоқ. Қазақстан елі де дамып жатқасын, қарым-қатынастар да дами береді. Өзгерістер қажет. Енді біз жұмыс істеп жатқан
заң мүмкін ол да өзгеріп жатат әлде де өткені жана он жақын арада ғана президент атап өтті 42 айында ағымда жылы тағы да реформалар жария етіледі сот саласында енді әзірше қандай екені біз білмейміз бірақ дегенмен бұндай шаралар әрине соттардың жұмысын жақсартуға бағытталған жақсы Асылхан Жұмабергенқызы міне сот жүйесінде өзгерістерді айтып жатырмыз ғой дей тұрған мен жаңадан тағайындалған судьяларға қандай талаптар қойылады армысыздар құрметті телекөрермендер әріптестер шындығында жаңа әріптестеріміз айтып кеткендей сот жүйесі үнемі даму үстінде жетілу үстінде бұл реформалардың барлық мақсаты азаматтардың құқығын тиімді түрде қорғау олардың мәселелерін жүйелі түрде шешу жалпы сот жүйесінің халықтың сенімінен шығара білу осы жолында біраз реформалар болып жатыр бұл өзгерістерді жүзеге асыратын сот төрелігін іске асыратын бұл лауазым иелері судьялар осы өзгерістердің жаңашылдықтардың бір жаңағы тиімді жүзеге сәтті жүзеге асуы оң көзқарасқа ие болуы судьялардың біліктілігіне байланысты білімділігіне байланысты сонымен қатар судьялардың өте судья мамандығы жалпы жауапкершілігі өте орасан зор мамандық сондықтан да ол кісілерге қойылатын талап әркез жоғары болашақ судьяларға жалпы судьялардың жұмысына талап 2000 жылы 25 желтоқсанда қабылданған Қазақстан Республикасының сот жүйесі мен судьялардың мәртебесі туралы заңмен реттелген конституциялық заңмен бұл конституциялық заңның 29 бабының 1 тармағына сәйкес 1 сатыдағы соттың судьясы болып яғни аудандық соттың судьясы болып біріншіде жасы 30-ға толған және жоғары моральдық адамгершілік қасиеттері бар мінсіз беделі бар сонымен қатар заңгерлік кәсібінде кемінде 5 жыл жұмыс өтілі бар медициналық жаңағы тексеруден өткен судья лауазымын жүзеге асыруға жаңағы кедергі келтіретін ауруы жоғын растаған тағылымдамадан өткен біліктілік емтихан жаңағы тапсырған қажет болған жағдайда полиграфиялық зерттеуден өткен азамат Қазақстан Республикасының азаматы судья болып тағайындала алады бұл бұрын заң талаптарына сәйкес жас мөлшері 25 жыл болатын және еңбек өтілі 10 жыл дейтін ал егер жаңағы сот отырысының хатшысы болса прокурор болса немесе адвокат болып жұмыс жасаса 5 жыл деген міндеттілер болған кейіннен бұлар өзгеріске ұшырап жас шегі жоғарылады және еңбек өтіліне қарсы өзгерістер енгізілді бұның ішіндегі ең маңызды жаңағы судьяның біліктілігі мен білімділігін анықтайтын ол біліктілік емтиханы оның өзі бірнеше сатыдан тұрады бұл біріншіден психологиялық тестілеуден өтеді яғни судьяның жұмысының қандай ауыр екенін барлығыңыз білесіздер сондықтан оның психологиялық тұрғыдан дайындығын тексереді екіншіден компьютерлік тестілеу өткізіледі бұл жерде судьяның болашақ судьяның заң нормаларын білу деңгейі анықталады таразының екі ұшында байыппен қарауыңыз керек иә сондықтан кейс деген бар яғни бұл дау сипатталады сол дауды болашақ судья ретінде заң нормаларын қолдана отырып қалай шеше аласыз соны жазасыз және эссе деген бар бұл қазақша айтқанда шығарма сол жерде құқықтық тақырып беріледі үш сағат уақыт беріледі соның ішінде жазып шығару керек яғни бұл жерде болашақ судьяның ойлау қабілетін сөз құрастыруын тіл байлығын өзінің ойын жүйелі түрде жеткізу қабілеттері анықталады және ең соңғысы бұл әңгімелесу біздерде судьяларға ұсыным беретін жоғарғы сот кеңесі деген бар сол кеңестің мүшелерімен бірге әңгімелесу өткізіледі ол кісілердің барлығы сұрақ қойып шығады яғни ол сұраққа бірден мүдірместен жауап беру керек себебі оның барлығы кейін бағаланатын болады және балдар қойылатын болады осы нәтижеге осы сатыдан өткеннен кейін біліктілік емтихан тапсыру туралы сертификат алады және ол болашақ судья міндетті түрде бірінші сатыдағы соттардан тағылымдамадан өтеді себебі сол жерде ол кісі практикалық тәжірибе алады сол жерде ол кісі бір судьяға бекітіледі тәжірибелі судьяға ол тәжірибелі судья жаңағы болашақ судьяға былай қарағанда көмек береді бағыт береді бағдар береді жаңағы болашақ судьяға қажетті дағдыларды меңгереді сол жерде ол тағылымдаманың нәтижесі тағы да талқыланады содан ол кісіге қорытынды беріледі егер тағылымдамадан ойдағыдай өтіп оң қорытынды алатын болса ол кісі онда келесі сатыға жолданады ал егер теріс қорытынды алатын болса ол конкурсқа жіберілмейді ондай тұлға одан конкурсқа өткеннен кейін жаңағы конкурсқа қатысар алдында тағы да өзінің жаңағы сатылары бар яғни бұл жоғарғы
облыстық соттың жалпы отырысында тағы да кандидат талқыланады. Және облыстық сот жанында қоғамдық кеңес деген бар, оның ішінде осы ардагер судьяларымыз бар, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар, және басқа да сала мамандары бар. Осы кісілердің барлығы отырып сұрақтар қояды. Осылайша тағы да талқыланады ол кісінің кандидаты. Сондықтан тағы да қорытынды беріледі. Осы қорытынды бірақ ұсынымдық сипатта болады. Осы құжаттардың барлығын жинап, жаңағы болашақ судья жаңа жоғарғы сот кеңесіне құжаттарын тапсырылады. Және осы болашақ судьяның жаңа жинаған емтихан балдарын, еңбек өтілін, дипломның орташа жаңа бағасын, тағы да басқа қажетті өлшем шарттарды басшылыққа ара отырып, осы жоғарғы сот кеңесінің мүшелері судьяға ұсыным беру түрінде шешім қабылдайды. Егер сұрай келсек, бала күнінде көптеген әділетсіздікті көзімен көрген азаматтар осы әділетсіздікті түзеу үшін көп аса заң саласына барып жатады. Ал сіз осы салаға не үшін келдіңіз, не мақсатпен келдіңіз? Мен ондай әділетсіздік көрдім деп айта алмаймын, бірақ та жалпы әрқашанда халықтың игілігіне қызмет ету ол бала кезден сондай міндет болатын. Мен себебі осы 22 жасымда бірден сот саласына келдім. Университетті өздік бітіргеннен кейін осы 15 жылға жуық сот саласында қызмет етіп келем. Қарапайым жаңағы кеңсе маманынан бастадым еңбек жолымды. Одан кейін сол соттың кеңсе меңгерушісі болдым. Одан кейін жаңағы реформалардың біреуін айтатын болсақ, 2016 жылы біздер сот жүйесінде өте бір күрделі өзгерістер болды. 5 сатылық соттан 3 сатылық сот жүйесіне өттік. Сол кезде жоғарғы сот аппараты жергілікті соттардан мамандар іріктеп алды. Сол кісілердің қатарында мен де сол жаққа ауыстым. Осылай еңбек жолының аяқтап жаңағыдай айтып отырған осымен қатар біліктілігімді емтихан тапсырып жаңа айтып өткен сатылардан өтіп былтырғы жылдың қазан айында Қазақстан Республикасы президент жарлығымен тағайындалдым. Бұл үшін мен үшін өте мақтаныш және өте жауапкершілік. Мен өз кезегімде осы жаңағы отырған ардагер апа ағаларымыздың еңбек жолын өзіме үлгі тұтам. Себебі бұл кісілер 20-30 жыл жұмыс істеп, тынбай еңбек етіп, абыройлы зейнетке шығып отыр. Осылай ұрпақтар сабақтастығы жалғасады деп ойлаймын. Малтабай Қойшығараұлы, судьяларда қателесе ме? Судьяда адам. Судьяда қателеседі. Қателіктер болады. Себебі заң біреу болған менен оны әргім әртүрлі талқылайды, әртүрлі түсінеді, әртүрлі қолданады жағдайда. Сондықтан да ол судьясыз, қателіксіз судья болмайды деп айта алмаймын, болады. Сондықтан да одан жоғары тұрған инстанциялар бар. Солар кеткен қателік болатын болса, оны жоюға, дұрыстауға тырысады. Өзіңіз қызмет еткен жылдарда бір қызықты оқиғалар болды ма, тілге тиек етсеңіз? Иә, бұл қызық сұрақ болды. Мен мынандай бір оқиға болды сіздің сұрағыңызға байланысты. 87 жылы Ырғыз ауданында судья болып бардым. Қызметті судьялықты жаңадан бастап жатқан уақытымыз ғой. Ырғыз ауданында. Ырғыз ауданында, иә. Сонда бір ауыр қылмыспенен адамға қасақана зиян келтірді деген сол кездегі қателеспесем статьямен 93 статья болу керек қылмыс кодексінің. Сол істі қарап жаңағы кінә деп тапқан адамға үкім шығардық. Енді тергеу орнында байқамаған, оны мен де жас судьямын, мен де байқамағанмын. Жаңағы іс облыс сотқа келді де өзгеріп кетті. Біз бас бостандығы еркін айыру жазасын тағайындағанмын, облыс сотқа келді де ол өзгеріп, яғни тағылған айып өзгергеннен кейін жазада жеңілденіп шықты. Сонда өмір бойы жаңағы менің маған сабақ болып қалған нәрсе, тергеу орын тақпаған ғой жаңағы, қасақана деп айып тақпаған, қасақана ауыр зиян келтірді деп тақпаған ғой. Ауыр зиян келтірді, ауыр зиян келтірді деген, бірақ қасақана деген сөз жоқ. Қасақана деген сөз нағыз қылмыстың сол жаңағы ерекше белгісінің бірі. Қасақана зиян келтірді деген сөз. Ауыр қылмыс абайсызда да болуы мүмкін. Мысалға, автоавариялар болып жатқанның бәрі абайсыз қылмыс деп саналады. Сондықтан мен сол өмір бойы маған жаңа сіздің айтқан сұрағыңызға сол өмір бойы маған сабақ болды. Сонда қылмыстық кодексінің өзінің
несі бар, белгілері бар. Соны міндетті түрде әрбір судья шұқып, қарап, осы зат бар ма, осы зат жоқ па деген сияқты көңіл аудару керек. Сонда абайсызда деген сөз үшін жаза жеңілдене ме? Қылмыс, қасақана деген сөз болмас үшін, ол жағдайдың барлығы жаңағы кінәлі деп танылған, болмаса айыпкердің сотталушының пайдасына шешіледі ол жағдайда. Тергеу орында айып тақпағаннан кейін, керісінше жеңілдейді айтқан жағдай. Еділ Болатұлы сот жүйесінің жеті түйіні деген дүниені көп деп айтып жүрміз. Бұл не өзі? Нақты айтсаңыз. Жеті түйін деген бағдарлама, мұны былай айтатын болсақ, ұлт жоспары аясында мемлекет президентіміз осы еліміздің сотқа деген халықтың сенімін арттыру туралы тапсырма берілді. Осы тапсырманы жүзеге асыру бағытында жоғары соттың бастамасымен жеті түйін қабылданды, бағдарлама. Яғни бұл қалай қабылданды? Бұл осы халықтың сотқа деген сенімін зерттеу, қоғамдағы сотқа деген адамдардың көз қарасы, оның қандай себептер болды. Және ол жаңағыдай сот саласының жетілдіру қажеттетін тұстары, осылардың барлығы зерттеліп, сарапшылардың қорытындыларын ескере отырып, осы жеті түйінді бағдарламасын қалыптастырды, біріктіріп. Бұл жеті түйін дегеніміз мінсіз судья, әділ сот, әділ процесс, үлгілі сот, татуласу сотқа дейін және сотта, коммуникациялық стратегия, смарт сот, және осындай бағдарламаларға бөлінді жеті түйінге. Яғни сот жүйесінің дамуына жеті түрлі бағытта